Сәлем достар, каналыма хош келдіңіздер. Бүгін сіздермен осындай керемет пахлаваның рецептісімен бөліскім келіп тұр. Міндетті түрде видеоның соңына дейін қараңыздар. Егер каналыма тіркелмесеңіз, міндетті түрде тіркеліп кетіңіз. Бұл рецепт өте оңай жасалады, әрі өте дәмді болып шығады. Міне қараңыздар, қандай керемет болып шықты. Дәмін айтып жеткізу мүмкін емес, өте дәмді болып шықты. Жасап көріңіздер. Біздің салмасында грек жаңғағы және мейіз болады. Өте дәмді. Жасап көріңіз. Ең алдымен қамырын жасап аламыз. Сол үшін біздің құрғақ ингредиенттерімізді біріктіріп қосып, араластырып аламыз. Одан кейін терканың көмегімен сары майды ұнға осылай өткіземіз. Құрғақ ингредиенттер дегенде бізде қопсытқыш, тұз және ұн осы үшеуін араластырып майды өткіздім. Енді бөлек ыдысқа жұмыртқаның сары уызы керек болады. Сары уызын бөлек ақ уызынан бөлек ажыратып ұнға қосамыз. Енді қаймақ қосамыз. Жақсылап араластырамыз. Одан кейін қолымыздың көмегімен қамыр илеуіміз керек. Бұл жерде қамырды көп илеудің қажеті жоқ. Тек біріктірсеңіздер жеткілікті. Енді пакетке салып, холодильникке қойып қоямыз. Енді бізге салмасын дайындау керек. Ол үшін біздің ақ уызымызға қантты салып, миксермен жақсылап араластырамыз. Бізде осындай масса шығу қажет. Қою және аппақ масса шығады. Міне осындай консистенцияда шыққан кезде дайын болды деген сөз. Енді оған лимонның согын қоссаңыздар болады. Кейін мейіз қосамыз және жаңғақ қосамыз. Жаңғақты алдымен аздап майдалап алғандарыңыз дұрыс. Енді барлығын араластырамыз. Сонымен біздің начинкамыз дайын болды. Міне осындай болып шығады. Енді холодильниктен қамырымызды алып, оны 4-ке бөлеміз. Бірдей етіп бөлеміз. Одан кейін осылай домалақтап күлшелеп аламыз. Енді қамырды оқтаудың көмегімен жұп-жұқа етіп жайып алуымыз керек. Егер жабысып жатса, аздап ұн сеуіп отырып, жұп-жұқа етіп жайып аламыз. Өзіңіздің противніңізге қарай өлшеп жаясыздар. Енді противнге пергамент қағазын төсеп, қамырды орналастырамыз. Алдын ала барлығын жайып алдым. Солай жасасаңыздар ыңғайлы болады. Енді қамырдың үстіне начинканы 1/3 бөлігін алып, бетіне орналастырып, қасықтың көмегімен жағып шығамыз. Енді оның бетіне келесі қамырды салып, тоже осылай орналастырып шығамыз. Егер бұрыштар ашылып қалып жатса, артық жерлерінен кесіп жалғап жіберсеңіздер болады. Ода тұрған ештеңе жоқ. Енді келесі оның бетіне салманы саламыз.
солай кете береміз. Енді пышақтың көмегімен алдымен осылай эскиздер жасап аламыз ромбиктердің. Енді кеспес бұрын жұмыртқаның сарысымен бетін жағып шығамыз. Одан кейін пышақпен жаңағы сызған жерлерімізден барлығын кесіп аламыз. Енді беттеріне жаңғақты қоямыз. Міне дайын болды. Енді осы пахлаваны 180 градусқа 40 минутқа пісіріп аламыз. Пешті алдын ала қыздырып қойған дұрыс. Біздің пахлавамыз пісіп жатқанда біз сиропын дайындап аламыз. Ол үшін бал, су және қантты үшеуін араластырып отқа қойып ысытып алуымыз керек. Біз тек қант ерігенше ысытамыз. Қайнатудың қажеті жоқ. Қант еріген кезде газдан алып, пахлавамыз піскен кезде ыстық сиропты бетіне осылай құйып шығамыз. Ровно 40 минут пісіп шықты бізде пахлава. Енді сиропты құйғаннан кейін тағы да бір 7-10 минутқа пешке салып аламыз. Міне достар, уақыт өтті. Біздің пахлавамыз дайын болды. Міне қараңыздар қандай қып-қызыл әдемі болып пісіп шығады. Дәмі енді өте керемет болып шықты. Достар, міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте дәмді, тойымды болып шығады. Егер мен видеом сіздерге ұнаса, каналға тіркеліп лайк басып кетіңіздер. Барлықтарыңызға рахмет. Астарыңыз дәмді болсын.